Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен Ю. Және де бүгін біз деген бір нәрсе ойнайтын боламыз. Майнкрафт ойнайтын боламыз. Енді Майнкрафттан бір нәрсе салайық. Bir нәрсе ойнайтын, Майнкрафт ойнайтын. Достар, біз деген бір нәрселер саламыз. Ана скинім жоқ екен, достар, жақсы, мен ютубер бірдің скинін ала берейін бұрынғы. Мен скині бар, міне, мынандай скин, қап-қара болып тұратын. Қайсысын алайын, мынаны алайын ба, мынаны алайын ба? Мынаны алайын. Ұнамайды. Так, достар, менің атым ондай емес. Е, Ы, К, Ы, У, Ы, Е, Ы. Е, сосын, достар. Так, достар, достар. Ютубер 156. Так, достар, біздің атымыз ютубер 156 ютубер. Так, достар, біз жалғастырамыз. Ана аты менің үстіме өтіп кетті ғой, долбоеб. Қалтамда сот. Қазақбаев. Ай, жоқ, ол емес, достар. Қазақбаев. Оны қоя тұрайық, достар. Қазақбаев ұлтва. Так, достар, біз жалғастырамыз. Ей, мен қайдамын сонда? Ей, мен мияқтамын. Жақсы. Тауым керек енді сені. Майнкрафтта көмір деген ақша ғой. Ой, өтірік айтпа. Кейін ғой да. Шын өмірде көмір деген дейтін. Кейін болады. Е, достар, айнап кеттім ғой атымнан. Так, достар, біз де өзіміз өзіміз жүре берейік онда. Сен ана жаққа бағана алдында бұрында модпен кірген, жоқ, модпен емес. Бекежан деген, жоқ, сен сол жақтан спаун етіліп қалғансың ғой онда. Так, достар, біз осы жаққа спаун етіліп алайық. Атыммен бірге спаун етіп аламын. Атым. Спам қойд. Атым спаун болып қалса. Рычагтар керек болады есіктерді, құлпыларын сындыруға. Спаун, спаун. Так, достар, атыммен бірге істеп қалдым. Так, достар, біз енді жақсы, ештеңе істемей ақ қояйық. Енді, достар, қылыш. Так, достар. Сен қай жаққа кетіп жатсың? Мен өзім таумаймын. Так, достар. О. Так. Достар, мына лопатаның аты Қаншер деп қойдым. Қаншер, лопата қаншар. Көрмейді, көрмейді, көрмейді. Мына не жейді ғой, білесің бе, е, әлгі? Әлгі не? Не? А, иә, зачаривание алма жейді ғой мынау. Білем, білем, алма жейді. Я, достар, сондай алма жейді. Сенбесеңіздер, өздеріңіз қараңыздар. Кәдімгі алма да жейді. Достар, тұра тұрыңыздар, тұра тұрыңыздар. Золотой алма жей ме екен? Ау, ау, ехат. А, жейді екен. Мен де білмейтін. Махаббат жоқ болды. Осылай басып тұруға болады. Басып тұруға болады, достар, мен тамақтандыруым керек. Тамақтандыруым керек, достар. 2 күн бойы тамақтандырған жоқпын. Е, қайдағы зат жеме, нахуй. Қалай жеп жатыр анау. Тықылдап. Анау деген мен сияқты емес, анау. Менің құлым сияқты ғой, менен кешірім сұрап жатқан. Мен оның хан сияқтымын ғой. Кешір, кешір деп аяғыма жығылып отыр ғой, достар. Көзі қасылып қалыпты ойлап қалдым ғой, достар. Достар, 2 күн тамақ берген жоқпын. Мынау деген тәтті алма, достар. Өзі мен жегім келіп тұр осыны. Жоқ, оны жей алмайсың. Выживание боламын жеп аламын ғой. Ой, достар, ей, әкеші. 2 күн бойы, достар, 2 күн бойы атыма тамақ берген жоқпын. Ерасыл ғой аты. Анаң қарашы, ар жағында біреу тұр. Ерасыл деген біреу тұр, ей. Мынаны да жіберіп қаламын. Аты Ерасыл ғой мынаның. Ерасыл ғой аты. Менің атым болғасын істеп қойғанмын ғой, достар. Үй ғана әлі жеп жатыр ма? Ой, мұрның шошайтпашы қырғыр. Мына. Ойбай, достар, лақтырып тастадым. Кәдімгі алманы жейді дейді. Яблоко іздеп көрейікші мына жерге. Иә. Ей, ат қайдасың? Ей, мына жемейді ғой, ей. Кәдімгі алманы. Қазір оған су беруім керек, достар. Мә, атым су ішіп ал. Ей, құрғыр ана жаққа қалай кетіп қалды? Мә, ат су ішіп ал сен. Су ішіп ал. Су ішіп ал, ей, су ішіп ал. Су ішіп ал. Су ішіп ал, блядь. Блин, су ішіп ал деймін мен саған. Еркежан, бұрында сен осындай бір нәрсе істейтін едің ғой, бір нәрсені қамап қойып. Осындай бір қамал салатын едің ғой суға. Ағатай, ағатай. Сосын скелетті, ана қаңқаларды қамайтын едің ғой, білесің бе? Ағатай, мынаны басқа жаққа салшы, бір рет басып қалшы, басқа жаққа. Басқа жаққа бір рет басып қалшы, сонда бір печенье сияқты болып кетеді. Е, не? Міне печенье шықты. Е, бір жерге басып тұрайын ба? Тұрған жеріме. А, печенье алмай алдым. Достар, қараңыздар. Печенье үлкейеді. Печенье сияқты болып кетеді дейді, достар. Рас болып өтірік айтып тұрмын. Мә, достар, анау трапеция сияқты болып кетті ғой, достар. Айдақарға ұқсап кетті ғой мынау. Мысалы, фигура болып кетті. Пам-пам-пам, полюбила, кетпейсің. Зацепила меня деген өлеңді білесің бе? Атың Ерасыл ғой, иә, менің атымды ұрлап аласың. Давай, достар, атымды ұрлап алыпты ғой. Цим-пам деген өлеңді білесің бе? Ай, достар, Раймар Артурдың өлеңі ғой ол. Ай, ұша алмайын ба не, достар, ұша алмайын ба не? Ойбой, достар, кетпедік ғой. Ойбой, достар. Ей, құрғыр, мен секіріп жатырмын, неге секіріп жатырмын? Мә, достар, ля-ля-ля деп билеп жатқан сияқтымын ғой. Ана билеп жатқан, а. Достар, так. Міне алмай жатырмық қой, достар, ана. Өлең емес. О, так, достар. Ай, түсе алмай жатырмық қой, достар, су болғасын. Ай, бля. Сақ болмасақ мына. Осы су керек мында. Ю, үйдің іші су болып тұр жаман. Ей, ана кімнің аты мынау? От қылыш сразу өлтіріп тастаған. Достар, достар, деп шегін тартады ол. Тартады ол, ақымақ. Ақымақ бейбіш. Қанша. Ой, ой, ой. Так, достар, біз творчествомыз ғой, иә. Алды, мынау менің атым ба? Ерасыл деп менің атымды ұрлап алыпты оны. Мә, көтеннен соғып қарайын ба, достар? Тартыңыздаршы. Көтеннен соғайын. О, міне, аузын ашып кетіп жатыр. А, көтенім. Ана ұрышы мен көтенімді соқты, достар. Ана ат, достар, ат былай айтып жатыр. А, достар, ана Раширеу мен көтенімді соғып жіберді. Ұрып жіберді мені. Көмектесіңдер, Раширеуді соғыңдар өзін деп жатыр. Қалай да оны ешкім жеңе алмайды ғой, білесің бе? Ей, достар, айтушы ма мен печенье. Трапеция, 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 трапеция. Трапеция, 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 трапеция. Ой, достар, кекіріп қойдым ғой. Ей, ау, достар, атым қайда қалды? Е, ана ат менікін ұрлап алмасын. Ей, ай, затымды ұрламады, білесің бе? Затымды ұрлама, Рушриуың қандай екенін білесің ғой. Ютубер бірдей ме, достар, Майнкрафтта қатырмен. Жүре алмай еді, міне, бір орында тұр мынау. Көш, ехат, ехат, ехат. Шегіндіріп қой. Ей, шегіндіріп қой. Так, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Осы видеоны шыға дыбыстап аударған Раширеу.